өзіме үй салып алғанда, ішінде бассейн, әр түрлі отыратын орындар, сосын әр бөлмеде орнында тұратын заттарға, шкафтар барлығын істетем. Мен өскенде үйім жер үйде тұрамыз. Бүкіл от, менің семьямда бүкіл бір-бір комнатадан болады. Біз этаж үйде тұрам. Мен үйімді салсам да далада бассейні бар. Үйімде екі шкаф болады. Сосын менің бөлмем болады. Сосын бөпемнің жататын жері болады. Бөпемнің жамылғышы болады. Телевизор қоямыз. Менің үлкен үй, там бассейн, кровать, лежаки, бәрі комнаттар, үлкен мамының комнаттары, папаны, мені. Өткені қонақ болған соң, қонақ болып келгенде тамақтар салып береді. Менің ойымша бұл дұрыс. Үйінде мысалы келіні балалары болғанда, сол кезде мысалы балалары келгенде әже, мама, папа, сіздер не алып келдіңіздер деп сұрағандықтан, сол үйіндегі иелері салып береді. Менің мама ғана гости келеді, гости бізге шоколад әпере, а біз бәрі торт береміз, бәрі береміз кукла, шоколад, чипсы, бәрі торт, печенье, бәрі береміз. Сосынандай, мысалы, үлкен адамдарды қонаққа шақырады, сол кезде өздерінде балдары болады. Сол кезде, мысалы, бешбармақтар желінбей қалса, қазақтың ұлттық тамағы ғой сол. Соны салып беріп жіберуге болады. Сосын тәттілерден басқа да қазақтың ұлттық заттарын салып береді. Мысалы, біздің үйге қонақтар келгенде, бізге сыйлық алып келсе, біз оған да беруіміз керек. Өткені олар, мысалы, ата-әжелер өздерінің әңгімелері, сосын нелері болса, мысалы, көп әжелер дейтін, енді биге шығады, не істейді, сол кезде балдар кедергі келтірмес үшін төменге ойнаңдар, или сыртқа шығып ойнаңдар дейді. Өткені біз тос айтып атқанда, біреудің туған күні болып атқанда балдарға айтады, біз кедергі жасамау үшін олар сыртқа шығыңдар, коридорға ойнаңдар дейді. Оларға біз кедергі жасау мүмкінбіз, жүгіріп. Олар дейтін, мысалы, достармен кафеге бірдеңе кетіп қалады. Сосын, или шынды айтуы мүмкін, тісім ауырып тұр, барып келейін, өзің отыр үйде деп. Менің мамам кафеде өзі барады, немесе кафеге барады алдап. Менің мама всегда айтаған, отыр үйде, ал өзін кафеге барады, и маған айтамады. Еще ертен айтады, мен магазинге барам, а анау мама гостеге өзін барды. Өткені үлкен адамдар бар, ол жерде мысалы таба алмай қалуы да мүмкін. Нән ресторан оның ішінде көп адам болса, мысалы бізді таба алмай қалады. Біздің өткені біз кішкентаймыз, сондықтан бізді ата-анамыз уайымдайды деп ойлаймын мен. Біз еңбек етіп, сосын адамдарға көмектесіп, ластаған жерімізді тазалап, не істеп, барлығын ұйымдастырсақ, барлығы да керемет болады. Дубайдан да керемет болады. Өткені бассейнді тазарту керек, мусорларын алып тастау керек, жерде жатқан мусорларды мусорға тастау керек, қоқыстарды жинау керек, пакетке салу. Бассейн
еще лежаки, кафе, как Дубайди, баня. Потом бассейн бух-бух-бух, тронанген, уз, жуап, кшкене тасаватып, аземлеп, баландар, кукуяп. Сон кшкене игрушкалар, уезжен. Уткалар кшкене стел керек, сон купыртау керек. Кшкене, сон уезжен. Жататын ағаштар қою керек. Сосын өлшетім кішкене соқтар қою керек. Халқа адамдарға көмектесіп барлығы да жақсы болады. Сосын бәріміз жабылып тұрып барлығын жасай аламыз.